Қайырлы күн, қадірменді теледидар көрермендері, тікелей эфирде дәрігер кеңесі. Елдегі эпидемиологиялық ахуалға байланысты карантин режимі тағы да екі аптаға созылып, шілденің соңына дейін жалғасатындығы жайлы кеше Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев хабарлаған болатын. Қазір халықтың бойында үрей басым, індет басылар емес. Осы орайда біз бүгінгі хабарымызға облыстық туберкулез диспансері жанынан ашылған провизорлық стационардың эпидемиолог дәрігері Смағұл Нүркен Қуатбекұлын шақырып отырмыз. Рахмет. Саламатсыздар. Нүркен Қуатбекұлы, енді біз білеміз, біздің облыс орталығында осыдан бір жеті бұрын ғана өздеріңіздің провизорлық стационар ашылған болатын. Енді осы стационар жұмысы қалай жүргізіліп жатыр, ең басты біздің көпшілік көрермендеріміз естімегенде болар. Осы орталық жайлы толығырақ мағлұмат беріп өтсеңіз. Қанша орын ашылған, және қазір жағдай қалай, ахуал? Иә, өздеріңіз білесіздер, осы Алматы облысында, Алматы облысының денсаулық сақтау басқармасының осы 8-ші шілдеде ашылған болатын біздің мекемеде. 8 шілдеден бастап 140 орындық провизорлық стационар, яғни бұл коронавирус инфекциясына шалдыққан емес, вирусты пневмониямен ауыратын адамдарды емдейтін орталық бұл. Бұл орталықта, яғни пневмониямен ауруына шалдыққан адамдар емделіп жатыр. Алғашқы көмек көрсетіледі, яғни 140 орынға ашылынған 10 төсектік, яғни жан сақтау бөлімі, және 130 төсек басқа да бөлімшелерге арналған бөлімше. Яғни бұл туберкулез орталығынан ашылды деп айтатын бұл туберкулез науқастарын, яғни бұл орталықтағы туберкулез науқастарын біз облысымызда 6 бөлімше бар. Сол бөлімшелерге одан бөлік орталығы ашылған. Сол бөлімшелерге туберкулез науқастарын апарып жатқыздық. Және бұл бөлімше таза, және арнайы дезинфекциялық шараларды жасалып, осындай провизорлық мекеме ашып, көмек көрсетіліп жатыр. Енді сөзіңіздің жаны бар, жаңа Нүркен Қуатбекұлы, расында алғашқы аптада осы провизорлық орталық ашылды деген кезде, неліктен туберкулез диспансерінің ішінен ба, бұл халықты алаңдатты, расында өйткені туберкулез ауруы да жоқ па? Мысалы, неліктен сол жерге ең қиын жаңағы кір жерге адамдарды апарып жатқызып атыр дегенде адамдардың арасында, науқастардың арасында алып қашпа әңгіме болған рас. Өйткені өзі адам қорқып, үрей басым болып тұрған кезде, өзі жаңағы дем алмай, өкпесі қысып тұрған кезде, оның үстіне апарып туберкулез ауруханасын жатқызды деген әңгіменің өзі кез келген адамға қорқыныш әкеледі, рас қой. Енді осы жерде өзің толырақ айтып өтсең, мысалы ол дезинфекциядан өткен, тазаланған, мысалы барған аурулар өткені, мынау орталық, менің естуімше орталық кіреберіс есіктен емес, бөлек оның есігі де бөлек. Бұл орталық барлық жағдай жасалған, яғни арнайы науқастар кіретін және медициналық қызметкерлер кіретін екі есік қарастырылған. Бірінші есіктен, яғни таза зона дейді, екі зонаға бөлінген бұл орталық. Бірінші зонадан, яғни таза зонадан медициналық қызметкерлер өздері кіреді. Яғни ал артқы есіктен науқас адамдарда келіп, сол лас зонаға бөлінген. Ол қабылдау бөлімі, қабылдау бөліміне, яғни науқастарда келіп жатқызып, сол жерде және коронавирус, және зертханалық тесттер жасалынып, арнайы анализдер алынып, бөлімшелерге жатқызылады науқастардың сатыларына. Осы жерде, Нүркен, сөзіңді бөлейін. Мынандай әңгіме, бұл стационарға COVID жұқпасын жұқтырған да адамдар емес, тек мынау пневмония ауруымен, жұқтырған адамдар ғана жатады. Өйткені кейбір адамдарда ондай да әңгіме болуы мүмкін. Неліктен мен бұл жерде жатым, жанымда менің мысалы COVID-пен ауырған ауру жатыр, мен тек қана өкпемен жатырмын. Жаңаға айтып отырмын ғой, келген сәтте ғана бұл науқастар келген адамдардан арнайы тексеруден сразу өтеді, және результат анализі ертесінде белгілі болады.
сол себепті бұл жағдайдан қорқудың ешқандай қажеті жоқ. Және де инфекциялық қадағалау бойынша барлық бөлімшелерде кварц экран, экранированный кварцевый лампа дейді, қазіргі вирустарға және арнай бактерияларды өлтіретін каждый барлық бөлімшелерде орналастырылған. Және қазіргі айтып жатырқа антисептикалық, дезинфекциялық құрал жабдықтар бәрі жеткілікті. Және жеке бас несін сақтайтын шараларды және қорғаныш киімдері бәрі жеткілікті, өкімет тарапынан бәрі жеткілікті түрде әкелініп жатыр. Науқастарменен жұмыс жасап жатқан медицина қызметкерлері, медперсонал дейміз ғой, солардың әлеуметтік жағдайы қарастырылған ба? Өйткені тікелей жұмыс жасайды олармен де. Медициналық қызметкерлерге көптеген әлеуметтік көмектер барлығын қосқанда, бұл қазіргі өзіміздің дәрігерлер бәрі, біздің бас дәрігер Әсемғалиев Дәрбек Жақсылығұлы өзі де осы провизорлық стационарға емдеуші дәрігерлермен бірге қазіргі жұмыста өзінің үлесін қосып көмек көрсетіп жатыр. Және 24 сағат сменмен ауысып сол көмек көрсетіп жатыр 10 дәрігер, және барлығын қосқанда 90 адамдай жұмыс көрсетіліп жатыр. Және өкімет тарапынан да көптеген шаралар жасалып жатыр. Мына медицина қызметкерлерге арнайы жататын орны бар, үш уақыт тамақтары, және сол барып арбер қатынайтын көліктеріне шейін. Ал жалақы мәселесіне келсек қалай болады? Жалақы мәселесі енді ғана ашылдық, біз енді ғана ашылдық, енді төлейтіне біз сенеміз, осында көрсетіліп жатқан көмектеріне қарап. Ал дәл бүгінгі күнді қанша адам түсті? Дәл бүгінгі күні біз 8 күннен бастап жұмыс жасап жатырмыз. Келіп түскен науқастар саны 140 науқасқа жетті қазіргі. Барлық төсек орын толық. Жансақтау бөліміне 10 адамдай жатыр. Сіздерге көбінесе жедел жәрдеммен келеді ғой? Жедел жәрдеммен өздері келіп түскендер адамдар, кейбір адамдар болады. Оларға да көмек жасалады? Оларға да көмек көрсетіп жатырмыз. Ал енді жасыратыны жоқ, дерт болғаннан кейін оның өлім жітімде болады. Осы уақыт ішінде қайтыс болған адамдар болды ма? Қайтыс болған адамдар, иә, болды. Қайтыс болған адамдар осы 8-нен бастап 9 адамдай қайтыс болып кетті. Бұл, яғни бұлар ауруларын асқындырып, үйлерінде өздері емделіп, дәрігердің көмегіне қаралмай, өз беттерімен емделген адамдарында енді. Дәрігерлер қолдан келгенше бәрін көмекті көрсетті, енді өкінішке орай осындай жағдайға тап болып отырмыз. Қадірменді көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде болып жатқандықтан 8-72-82-40-17-54 номеріне телефон шалуларыңызға болады. Өздеріңізді толғандырып жатқан, мысалы, қажет деп тапқан сауалдарыңыз болса, дәрігерге тікелей эфир арқылы қоюларыңызға болады. Біз сіздермен тікелей эфирде жұмыс жасап отырмыз. Енді мүмкіндіктеріңіз болып жатса, тіпті WhatsApp арқылы да, ал сырттан телефон шалмасаңыздар, WhatsApp-қа да шығуға болады. WhatsApp-тың номерін айтайын. 8-747-45-68-161 нөмірі бойынша WhatsApp желісіне сұрақтарыңызды жіберулеріңізге болады. Енді Нұркен Қуатбекұлы, біз сұрағымызды ары қарай жалғастырсақ, мысалы қазір енді айтып жатырмыз ғой, міне бір апта болды. Тек қана біздің өңірде емес, Қазақстан бойынша дәрі-дәрмек мәселесі қиындап тұр. Жай ғана парацетамол менен жаңа аспириннің өзі табу, оны сатып алудың өзі зәру болып отырмыз соған. Мысалы, осы орайда дәрмекпен қамтамасыз ету мәселесі, мысалы, жоқ деген антибиотиктердің бәрі, мысалы, дәріханаларда жоқ дәрілердің бәрі сіздерде бар ма, табылады ма мысалы? Бізде, да, қазіргі дәрілердің қорлар біздің орталықта бар. Жеткілікті мөлшерде? Қазіргі таңда жеткілікті мөлшерде. Жетпей қалған жағдай болып жатса, арнайы заявка беріп, дер кезінде алып келіп беріп жатыр өкімет тарапынан. Кешіріңіз, бір минутқа бізде тікелей эфирде сұрақ бар екен. Қоя беріңіз, сұрағыңызды тыңдап отырмыз. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар. Саламатсыздар.
Это сақ ойын жеверін мен? Айтыңыз, сұраңыз тыңдап тұрмыз. Мен бұла өзім қазір үйде ауырып жатырым да. Осы сұрақ, біз өзіміз больницаға звандаған ғой мен кеше. Ешқандай жерде бізді қабылдамай қойды ғой. Мен өзім рентгенге түсіп қарадым алдым да. Достарым пневмония деп мен маған облыс орталығының дәрігерлеріне хабарлас деп номер берді, мен сол жаққа хабарластым. Бірақ та ешқандай ответ болмады. Ал жедел жәрдем шақырдыңыз ба? Жедел жәрдем шақырдық, олар да қабылдамады. Бізде қазір күтіңіз деп хабарласады, сізге деп сол бет хабарласады ешқандай жерде. Сегізінен бері қарай ғана ашылған орталық болатын болса, сонда адам потогы көп, қай жерге баруымызға болады? Үйден емделіп жатырмыз қазір. Үйден емделіп жатырмыз. Жағдайыңыз қалай қазір? Қызуыңыз бар ма? Иә, аздап түнде қызуыңыз болады, енді өзіміздің қолымыздан келсе. Сіз қай жерден хабарласып тұрсыз? Қай жерден хабарласып тұрсыз? Талдықорған қаласынан ба? Иә, Талдықорған қаласында болдым мен кеше. Сосын бүгін Текелге келдім уже. Енді ол жерде емделіп жатырсыз ба, Текелде? Жоқ, емделіп жатқан жоқпын мен. Өзім үйде емделіп жатырмын. Онда сіз онда мына провизорлық орталықпен хабарласыңыз. Мүмкіндік болып жатса, бас дәрігері Дәрібек Жақсылықұлы менен кездесіп, мүмкін стационарда орын болса, жатқызуға көмектесуге болады. Иә? Қалай барсақ болады ол жаққа? Бұл сенім телефоны, қазір бізде қазір орталықтың сенім телефондары бар. 7282-21-40-83. Сіз асықпа қайталап, тағы да бір қайталап өтсеңіз? 7282-21-40-83. Қабарласыңыз, қолдарынан келгенше жүктер көмекесуге тұрсады. Енді Нұркен Қуатбекұлы осындай жағдайлар көп кездесі батыр, жасыратыны жоқ. Өзімізде осы медицина саласы менен жұмыс деп жатқанын кейін көп деген таныс болсын, танымасын адамдардың көп сұрап жатқан сұрақтарының басы бірі осы. Қалай жатуға болады ауруханаға, немесе жедел жәрдем қабылдамайды, орын жоқ деп айтады деген сияқты. Енді мысалы үйден емделуге мүмкіндік бар ма? Мысалы сіздерге келсе, тікелей келіп ауруханадан сол жерден мысалы рецепт болып, немесе кәдімгі жазып дәрігерлерге дәрігерлік кеңес беруге болады ма? Дәрігерлік кеңес бойынша өздерінің бекітілген емханаларында телімдер дейді, учаскелік дәрігерлердің кеңестерімен үйге дәрі-дәрмектерлердің тізімін алып емделуге болады. Жаңағы системасын, антибиотиктерін бәрін алуға болады. Ол сіздерге көмек жасалынады. Ал енді кейбір жағдайда, мысалы, міне тура осы мәселе қазір жасыратын жоқ. Қазір, мысалы, әлеуметтік желінің, мысалы, айдарынан желесіп тұрған сәт қой. Қазір ашып қалсаңыз, кез келген әлеуметтік желіде елдің бәрі ақылшы. Бәрі өздерінің жағы мен мынандай аурудан жазылдым деп тіпті ауруханада жатып тұрып, өздерінің жаңағы WhatsApp арқылы кеңестерін беріп жатады. Енді осыған сенуге болады ма мысалы? Сіз дәрігерсіз ғой енді? Оларға көп сене берудің қажеті жоқ. Өйткені әрбір адамның өзінің организмдері әртүрлі болып келеді. Біресе ол дәрі ол адамға жағуы мүмкін. Болмаса ол дәрі жақпауы мүмкін. Аллергиялық көрсетілімдер болуы мүмкін, сол адамның бойында табылып қалуы мүмкін, сол дәріге аллергиялық сезімдер. Сол себепті тек қана дәрігердің айтуымен және де осы қаралмас бұрын адам өзі анализ тапсырып барып, қандай дәрі жағат, қандай дәрі жақпайды, ең бірінші біліп алып барып қабылдау керек. Қандай емделу керек? Иә, емделу керек. Енді ол рас, біріншіден, екіншіден, мысалы, қазір енді жасыратыны жоқ, табиғи, мысалы, адам ағзасын иммунитетті көтереміз деп, мысалы, қойдың етін, сорпасын ішу керек, немесе жаңаға иттің майын ішу керек дегенде өкпемізді тазартамыз, өкпені қабынудан сақтаймыз деп, алдын алу шараларын жасап жатқандар да бар. Осы жөнінде не айтасыз? Осы алдын алу шаралар деп, өздігінен осылай үйде емделетіндер, осылай ауруларын осылай асқындырып, 6-8 күн өтетті, содан кейін дәріханаға ең соңынан, осы больницаға ең соңынан келіп қаралуға келеді. Бұл кезде
өз бетінен емделуін дәрігер тек қана дәрігердің кеңесіне жүгіну қажет деймін өз ойымша. Бұл вирусты пневмония ең қауіпті ауруларының қатарына болғандықтан бұл дәріні 72 сағаттан кейін қабылдамаса бұл өкпеге тез таралатын аурулардың бірі болып табылады. Вирус. Иә, өкпеге тез таралады, адам үлгере алмай қалады. Дем жетіспейді және жаңағыдай температураның көтерілуі, дем өкпенің пайда болуы деген сияқты симптомдар белгілері пайда болған кезде адамның халі дер кезінде ауыр халге түсіп кетуі мүмкін. Сондықтан дәрігердің көмегіне жүгіну қажет. Енді бір жағынан жасыратын жоқ, қазір дәрігердің өзі тапшы болып жатыр ғой, мамандар жетіспейді. Мысалы, қазір шар құрып дәрігер іздеп жүрген науқастар, тамыр таныс болсын, ойбай бізге қалай рецепт жазып берсе екен, ең құрғанда мына дәріні ішуге бола ма, маған анықтама жазып берсе екен, көмек керек деген аласұрып жатқан жұрт қой, расында жасыратыны жоқ, қазір өзі сондай уақытта өмір сүріп жатырмыз ғой. Енді жалпы Нұркен Қуатбекұлы, мына соңғы екі аптада біз көп өзіміздің жақындарымыздан, мықты-мықты азаматтардан айырылып қалып жатырмыз. Елуден асқан, мынау нағыз жаңағы аттың басында жүрген азаматтар мысалы. Енді тіпті ауырған немесе науқас деп айтуға да болмайтын, аузың бармайды айтуға. Енді осындай азаматтардың қатарымыздан кетіп жатқанына не себеп деп ойлайсыз? Бұларды мысалы асқындырып алып жатыр деп ойлайсыз ба? Жоқ әлде неліктен біз сол азаматтарымызды, сол тұрғындарымызды сақтай алмай жатырмыз? Бұл біріншіден ол тұрғындар арасында қауіпсіздік шараларын сақталмау себебі ең бірінші сұрақ болып табылады. Бұл қауіпсіздік шаралары, яғни өзіміз айтымыз, мына тағып тұрған маскамыз және қолға киген қолғаптарымыз, қол жуу ережесі, яғни антисептикалық құралдарды дұрыстап пайдалану, соларды, яғни өзіміз көшеде көреміз, көптеген адамдар жиналыстар, отырыстар көп қаптап кетті. Той-томалақ қаптап кетті. Соларға қарамастан, ой, жұқпайды деген сияқты, иммунитет деген сияқты нелерге барамыз да, сол қалай жұқтырып алғанымызды өзіміз байқамай қап жатамыз. Сол себепті қауіпсіздік шараларын ең бірінші сақтанып, және де неше түрлі осы түшкіру әдебі, жөтелу әдебі, соның бәрін сақтаған кезде осындай қауіпті індеттен аман шығудың бірі болып, алдын алу шаралар жолы деп есептеймін. Сол алдын алу шараларын қатаң сақталу. Енді біздің уақытымыз өтіп жатыр, бірақ дегенмен де біз кішкене мынау режиссер, дыбыс режиссерларынан сұрайық деп отырмыз. Бір 5 минуттай тағы да бізге уақыт берсеңіздер екен. Өйткені сұрақтар көп, әлі айтылмай қалған ойларымыз бар. Енді біз қазір халық пневмония менен мына COVID ауруының жұқпаларының белгілерін анықтай алмай жатырмыз. Екеуін де ұқсас деп жатырмыз. Нақты қысқа ретінде қалай білуге болады? Соны айтып беріңізші. Яғни пневмония, вирусты пневмония дегеніміз бұл адамның өкпе қабынуы, көптеген бактериялар, вирустардың өкпенің, бронхтардың қабынуы және өкпе альвеолаларына судың жиналып қалу және сол өкпе дем өкпесінің пайда болуы және ағзадағы дене температурасының көтерілуі болып табылады. Бұл өкпе пневмониясында арнайы антибиотиктер және дәрігерлердің берген рецепті бойынша қолданып, қақырық түсіру және температураны түсіру дәрілердің көмегімен емделуге болады. Және коронавирустық инфекциясына келетін болсақ, бұл дәл сондай осы ауа тамшылы арқылы жұғады, бірақ бұл өкпені зақымдаумен қатар, бұл макро және микро қан тамырлардың тарылып бітелуі өкпедегі альвеоларға оттегінің жетіспей қалуынан пайда болатын ауру бұл коронавирустық инфекция. Бұл коронавирустық инфекция өте қауіпті және қан тамырлардың оттегін жетіспеушілігінен пайда болады. Оттегі жетіспейден адам тыныс ала алмай қалады.
Және де бұл тағы да бір бұлардың айырмашылығы зертханалық зерттеулер ПТР әдісімен анықтаймыз, қазіргі айтып жатырмыз. Полимеразды тізбекті реакция сол арқылы тексеріп біреуге айырмашылығын білуге болады. Ал енді соңғы кезде, мысалы, пневмония жұқтырған адамдар, науқастар, мысалы, ПЦР өткізген кезде, сол жаңағы ковидтің несін көрсеткіші белгілер жоқ болып шығып жатыр ғой. Оған не айтуға болады, мысалы? Сонда қалай пневмониямен ауырған адамда ковидтің белгілер көрсетілмейді? Мысалы, тест бойынша да ПЦР-ді өткізген кезде де көп жағдайда осындай адамдарда түсініспеушілік болып жатыр, мысалы. Белгілері жоқ, көрінбейді, ковидтің белгісі жоқ пневмонияда дейді. А пневмониямен бірақ өте ауыр өтіп жатыр, мысалы. Айтып отырмын ғой, сол коронавирустық пневмонияда жүрек қан тамыры ауруларына шалдыққан адамдар көбінесе және қауіп топтарына жататын адамдар да, бұл қауіп топтарына, яғни қант диабетімен ауыратын адамдар, егде жастағы адамдар көп шалдығады бұл адамдар. Сонан кейін демікпесі бар адамдар да. Демікпесі бар адамдар. Сондықтан сол коронавирустық инфекцияға өте қолайлы, өшіп кетуіне ыңғайлы организм бұл. Ал енді сонымен бірге, мысалы, соңғы аптада өздеріңіз білесіздер, енді дәрігерсіздер ғой, халықтың, мысалы, үкімет бекіткен мынау емдеу хаттамасына көңілі көбінің толмай жатыр, мысалы. Көп жағдайларда, мысалы, дұрыс емделмей жатыр деген хаттама дұрыс емес, міне 10 рет ауыстырылып жатыр деп жатыр әңгімелер шығып жатыр. Мысалы, мынау сефтракцион деген дәріні алып тастапты деген әңгімелер де шығып жатыр. Бұл елдің бәрін мынау құртып жатқан, түбіне жетіп жатқан осы дәрі екен дегенде антибиотикті айтып жатыр, мысалы. Осы жөнінде не айтасыз, енді сіз дәрігер ретінде, маман ретінде өзіңіздің көзқарасыңыз? Бұл вирусты пневмонияда тек қана бұл протоколдарда емдеу мекемелеріне, мысалы, инфекциялық ауруларды, коронавирустық инфекциялық ауруларды емдеу мекемелеріне емдеу протоколдарын жіберілген, және провизорлық мекемелерге, яғни біз сияқты мекемелерге бөлек протоколдары жіберілген. Ол емдеу схемалары әр адамға әртүрлі деңгейде әсер ету деңгейіне байланысты дәрігерлер өз кестесіне сай қолданып емделіп жатыр. Айналып келгенде адам ағзасының иммунитетіне байланысты дейсіз ғой. Біреуге жағып жатады, кейбіреуге жақпауы мүмкін. Мысалы, ол өміріне де қатер тууы мүмкін ғой. Ал енді иммундық жүйені қалай біз нығайтуымыз керек? Иммундық жүйені нығайтуымыз бұл зиянды әдеттер. Ең бірінші зиянды әдеттерден арақ, темекі деген сияқты зиянды әдеттерден сақтанып, өкпенің спортпен айналысу, және де таза ауада көбірек жүру керек дейсіз. Таза ауада көбірек жүріп, жеміс жидектерді, және құрамында белоктары бар заттарымен көбірек қоректеніп, дәрумендермен пайдаланып. Ал енді вирустың таралуы, мысалы, вирусты адам жұқтырды делік. Енді осы вирус ортаған, қоршадыған ортада қанша уақыт өмір сүреді жалпы? Біз неден біз сақ болуымыз керек? Вирусты қоршаған ортада көп өмір сүру қажеттілігі, бұл көп өмір сүре алмайды. Вирус бұл айта кететін болсақ, вирус көп болса бір 20 минуттай ма сондай болады. Ол, яғни, қандай дезинфекциялық шараларда, яғни, жаңа айтып өткендей, антисептикалық, қарапайым дезинфекциялық шараларды қолданған кезде, үйде таза ұстау керек, хлоркамен жуу керек деген сияқты. Құрамында спирті бар, сабынды суларды пайдаланған кезде, бұл вирус өледі. Сонан сақ болу керек дейсі ғой. Жақсы, мына біздің дыбыс режиссерларымыз айтып жатыр, біздің уақытымыз аз қалған екен. Сондықтан енді Нұркен Қуатбекұлы, сізге көп рахмет. Мынандай қысылтаяң кезде сіздердің уақыттарыңыз санаулы, соған қарамастан біздің эфирімізге, тікелей эфирге келіп қатысып,
алтын уақытыңызды бөліп, мына біздің көрермендерге өзіңіздің кеңестеріңізді беріп жатырсыздар. Жаңа өзі хабарласқан, жаңа текелден хабарласқан келіншек, мен ойлаймын, сіздерге келіп, сіздер көмектеріңізді көрсетесіздер деп сіздерге хабарласып жатса. Рахмет сізге. Көрсетеміз бәріне. Сіздеріңізге тек сәттілік тілейміз. Аман сау болайық. Қадірменді теледидар көрермендері, осымен біз бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Ертең дәл осы уақытта түскі сағат 13:00-де сіздермен эфирде кездескенше сау саламатта болыңыздар.